Армысыздар, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар студияда мен Баласа Жақсыбай, сурда дармада Любовь Сенченко. Алда көретіндеріңіз. Иегова куәгерлері арнамызды қорлады деп айыпталды. Республикада бастау алған «Бірге таза Қазақстан» атты экологиялық акция Зеренді ауданында жалғасты. Бұл туралы сәлден соң мен Ерболат Серікбай айтып берем. Көкшетауда 17 жасқа дейінгі қыздар арасында футболдан Қазақстан Республикасының чемпионаты өтуде. Ол жайында мен Қалымбек Мұхамеджанов әңгімелейтін боламын. Президент Қасым Жомарт Тоқаев Қалибек Қуанышбаев атындағы Қазақ драма театрының көркемдік жетекшісі Талғат Теменовті қабылдады. Кездесуде Қазақ мемлекеттік академикалық музыкалық драма театрының жаңа ғимаратының құрылысы талқыланды. Сондай-ақ Талғат Теменов мемлекет басшысына мәдениет жылын жариялап, жас актерлерді баспанамен қамту қажеттігін жеткізді. Мемлекет басшысы Қазақстанның Беларусьтегі жаңадан тағайындалған елшісі, ТМД жарғылық органдарының жанындағы тұрақты өкіл қызметін қоса атқарушы Асқар Бейсенбаевты қабылдады. Кездесу барысында Беларусь Республикасымен көп жақты ынтымақтастықты одан әрі дамытуға сондай-ақ Еуразиялық экономикалық одақ аясында өзара ықпалдастықтың маңыздылығына мән берілді. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев халыққа арналған жолдауында еліміздің болашағы үшін маңызды тұстарды атап өтіп, негізгі мақсаттарды көрсетіп берді. Әсіресе жастарға көп көңіл бөлінуі керектігін айтылып, жастар жылы белгіленді. Осыған орай облысымызда маңызды қадамдар атқарылып жатыр. Жастар еліміздің үміті мен болашағы, заманауи мемлекет қалыптастырар негізгі күш. Бұл жөнде елбасымыз талай айтқан. Өз жолдауында жастар жылын жариялауы да бекер емес. Соның негізінде облысымызда жастар ресурстық орталығы құрылып, маңызды шаралар атқарылып келеді. Нашым центрым был проведен форум. Елбасы саясатын жүзеге асыру мақсатында біздің орталық IT мектепте жастар ертеңгі ел тарихы атты форум өткізген болатын. Оның мақсаты жастардың маңыздылығын көрсетіп, оларды қоғамды өмірге араластыру және одан да өзге жасап жатқан шараларын өткізу. Жастар ресурстық орталығы жастардың мәдени дамуына да үлестерін қосуда. Мысалы, жас жеткіншектердің еліміздің киелі жерлеріне саяхат жасауына мүмкіндік туғызып келеді. Ал кез келген елімізге пайдасы тиер жобасы бар студент немесе жеткіншек бұл орталықтан қолдау таба алады. Послание первого президента нашей республики. Тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың халыққа жолдауында биылғы жылды жастар жылы деп жариялаған болатын. Жастар саясатын жүргізіп, олардың қоғам өміріне белсене араласуына жастар ресурстық орталығы белсенді жұмыс атқаруда. Семинарлар, open air, түрлі байқаулар ұйымдастырылуда. Бәрі де елбасымыздың саясатының арқасында деп білемін. Одан бөлек бұл орталық әлеуметтік желіде де белсенді екендерін айтады. Бұл жастарды тартудың ең тиімді жолы екені белгілі. Тұмарым Бабасанова, Павел Соловьев, Абай Төлеген, Көкше ақпарат. Рухани жаңғыру бағдарламасының жалғасы болып табылатын ұлт көшбасшысының ұлы даланың жеті қыры бағдарламалық мақаласы ақмолалықтар арасында қызу талқыға түсті. Маңызды құжатта елбасы Қазақстанның тарихын зерттеуге және мәдени мұрасын насихаттауға бағытталған бірнеше ірі жобаларды ұсынды. Біздің тарихымыз Қазақ хандығы құрылған кезден бастап емес, одан да ертерек бастау алады. Нұрсұлтан Назарбаев ұлы даланың жеті қыры мақаласында отандық тарих пен мәдени мұраны дамытуға ерекше көңіл бөлді. Қазіргі уақытта қазақстандық жастар рухани мәдениеттің дамуына елеулі үлес қосуы тиіс. Елбасының ұлы даланың жеті қыры атты мақаласы қызу талқыланатын тақырыптардың бірі. Күнделікті өмірде көптеген адамдар құндылықтарды екінші орынға қойып жатады. Бағдарламалық құжатта біздің болашағымызға елеулі үлес қосқан маңызды тарихи оқиғалар туралы айтылған. Біз мұны ұмытпауымыз керек. Елбасы болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласында айтып өткендей, қазақстандықтарды тағы да әлемдік өркениеттегі ұлттық тарихтың рөлі мен орнын ұғынуға шақырады. Статья елбасы семь граней великой степи. Елбасының ұлы даланың жеті қыры мақаласы дер кезінде жазылған. Біздің тарихымызды әлемдік өркениет тұрғысынан зерделеу қажет. Біз әлемге мықты дала өркениетіміздің бар екенін көрсетуіміз керек. Мақаланың әрбір бөлімі өткенімізді бүгінмен тығыз байланыстырады. Біз өзіміздің тамырымызды, тарихымызды білуіміз керек. Елбасының маңызды құжатта идеология мен мәдениет салаларына прагматикалық көзқараспен қарауы мақаланың ерекшелігі болып табылады. Осылайша Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстанның идеологиялық саласына жобалық тәсілді енгізуді жалғастыруға ниетті. Айжан Ақтаева, Зарина Дюсекеева, Ермек Махметов, Абай Төлеген, Көкше ақпарат.
Ағымдағы жылы Қазақстан жаһандық әлеуметке жаңғыртуға тағы бір қадам жасады. Президенттің бес әлеуметтік бастамасының бірі тұрғын үйдің қолжетімділігін арттыру. Ол үшін міндетті түрде қолданылуы шарт бірқатар мүмкіндіктер жасалды. Ақмола жұртшылығы болса ұлт көшбасшысының бастамаларын зор ықыласпен қолдап отыр. 2017 жылы Қазақстанда 11,2 миллион шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілген болатын. Бұл рекордтық көрсеткіш, бірақ оған қарамастан көптеген отбасылар әлі де өз баспаналарын ала алмай әлек. Бұл әлеуметтік әрі өзекті мәселе. Осы түйткілдің алдын алуда дергезінде 5 бастама жарияланды. Елбасы барлық азаматтар мен азаматшалардың баспана алуына зор қадам жасады. 7-20 жарымыз бағдарламасы халық үшін өте тиімді деп есептеймін. Жақын арада осы бағдарлама бойынша өзім үй алу кезегінде тұрмын. Осы бағдарламаны таңдаған себебім бастапқы жарнамасының өте аз болуы халық үшін өте пайдалы. Соған байланысты қазіргі таңда көптеген тұрғын үйлер салынып, жас отбасылар пәтерге ие болуда. Болашақтың кілті табысты әрі білімді білікті жастардың қолында. Біздің еліміз осы бағытта дұрыс шешімді қолға алып жүзеге асырып келеді. Қосымша гранттар бөлу, сапалы білімге деген қол жетімділік, жастарға қолдау көрсету, жоғары білікті мамандарды даярлау елімізге артылып отырған міндет. Елбасымыздың бес әлеуметтік бастамасында жоғары оқу орындарында және де орта оқу орындарында 20 мың грант бөлінген болатын. Осы грант бөлінгеніне біз өте қуаныштымыз және де біз осыны қолдаймыз. Жоғарыда айтылған бастама халықтың қолжетімді деңгейде өмір сүруіне бағытталған. Бес бастама жаңа экономикалық сұранысқа ие мыңдаған мамандар даярлауға мүмкіндік береді. Бастысы, студенттер қауымы оны жылы қабылдап, жүзеге асуына сеп болып отырғандығы қуантады. Мақсат Болатұлы, Сабыр Құлатай, Көкше ақпарат. Ақмола облысының әкімі Ермек Маржықбаев Аршалы ауданына арнайы іссапармен барып, сібір жарасын жұқтырып ауруханада жатқан науқастардың хал-жағдайын сұрап білді. Сондай-ақ ол Ольгинка ауыл төңірегіндегі сібір ауруын ауыздықтауға байланысты арнайы жұмыс тобымен көшпелі жиын өткізді. Жиынға Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрінің өкілдері мен аудандық облыстық денсаулық сақтау және ветеринария қызметкерлерінің басқарма басшылары, еліміздің маңдайалды ғылымдары қатысты. Бұл Ольгинка ауылы аумақтан шығуға немесе кіруге рұқсат етілмейді. Алдын ала болжам бойынша карантин 30 тамызға дейін жалғасады. Зертханалық тексеруден өткен 6 науқастың 4-өнің диагнозы расталған. Емделушілердің қазіргі жағдайы бір қалыпты. Сібір жарасының малға жоғы себептер анықталуда. Қазіргі таңда ауру жұқтырған малдың еті толығымен жойылған. Ғалымдар малға егілген вакцинаның сапасына күмән келтіріп отыр. Сондай-ақ сойылатын малға берілетін ветеринарлық анықтама қағазының болмауы да аурудың таралуына себеп болуы мүмкін деген болжамдар айтылды. Бұл төңіректегі мал ауру дерегі соңғы рет 1998 жылы тіркелген екен. Аудан аумағында өлген малдарды көмуге арналған 12 орын барын көрінеді. Алайда ол орындардың орналасу жері белгіленбеген. Сондай-ақ мұнда кемірушілер көбейген. Сол себепті карантин аяқталды. Алғанымен жергілікті жерде жұмыс жалғасатын болады. Мұндай жағдай кез келген ауылдық округте орын алуы мүмкін. Сондықтан барлық жағдайды бақылауда ұстау қажет. Ветеринарлық қадағалау комитетінің өкілдері алғашқы күннен бастап арамызда жүр. Олардың тынымсыз еңбегіне алғыс білдіремін. Қазақстан Республикасы ауыл шаруашылығы министрі мен штаб мүшелеріне ризашылығым шексіз. Сонымен қатар облыс әкімі Ермек Маржықбаев Аршалы аудандағы бірқатар құрылыс нысандарын аралап көрді. Ауыл ел бесігі бағдарламасының аясында аудандағы жолдар жөнделіп, 4 аялдама, 100 жол белгілері мен күн сәулесінен қуат алатын 120 құрылғысы бар жарық бағаналар орнатылмақ. 3,5 километров у нас сплошной. 3,5 шақырым жолға асфальт төселді, 3 көше жөндеу көрді. Мұндай кен көлемді жобадағы жұмыстар соңғы 10 жыл ішінде жүргізілмеген болатын. Бұл ұлт көшбасшысының сындарлы саясатының нәтижесі деп білемін. Аудан орталығында су жаңа бу қазандығы мен дене шынықтыру және сауықтыру кешенінің құрылысы жүргізілуде. Жолдың құрылыс жұмыстарын қоса алғанда республика бюджетінен қарастырылған қаражаттың жалпы сомасы 2 миллиард теңгеге жуықтайды. Ерболат Серікбай, Мадина Смағұлова, Василий Вережников, Көкше ақпарат. Біржан Сал ауданында тұңғыш президент елбасының тарихи құжаты болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласының аясында жыл басынан бері 3000 адамды қамтыған 63 іс-шара өткізілген. Аталған бағдарлама аясында қазақтың атақты композиторы, ақын, әншісі Біржан Сал Қожағұлына арнап ескерткіш орнатқан. Бұл жөнінде өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифинг барысында мәлім болды. Аудан әкімінің айтуынша, бағдарламаның әр бағытын жүзеге асыру мақсатында аудан көлемінде көптеген жұмыстар жасалуда. Мәселен, мектеп қабырғаларында робототехника кабинеттері ашылған, сонымен қатар адалдық дүкені ашылып, адал ұрпақ клубтары белсенді жұмыс жасауда. Жастардың патриоттық сезімін арттыру мақсатында бірге таза Қазақстан атты экологиялық акцияға да аудан тұрғындары бір кісідей жұмыла қатысқан. Қазақтың сал-серілерінің ішінде бір емес бірегейі Біржан Сал Қожағұлы біздің ауданымыздың тумасы.
елбасымыздың жарлығыменен 17-ші жылы ауданға Біржан Сал аты берілгені белгілі. Сол бүгінгі күні сол ұлы бабамызға ескерткіш орнатылды ауданда. Одан қалды енді өздеріңізге белгілі мынау Астана Бурабай тас жолының бойында облыстың күшіменен ескерткіш орнатылды. Аудан башысы елдегі бәсекелестіктің кілті, жастардың қолында екеніне сенімді. Үш тілділікті дамыту, сонымен қатар жастардың әр санатын қолдау бірінші орында. Жастар ауыл шаруашылық не болмаса басқа да саладағы кәсіптерін ашу жолында. Жас Project жобасына қатысуда. Бүгінде 12 жоба мақұлданып, 48 жаңа кәсіпкер іске кіріскен. Жастарға жаңа зор көңіл бөліп, білім салтанаты, одан қалды жаңа ненің жастарды кәсіпкерлікке Баулы мақсатында жас прожигат үлкен бағдарламаға сол біздің ауданнан көптеген жастар қатынасып 12 жоба іске асырылды. 48 жас адамдар қатынасып жатыр. Оның шетінде жаңағы ағылшын тілін оқытуға көңіл бөлініп сол жаңа көп балалы отбасынан шыққан, нашар тұратын отбасынан шыққан балаларды жинап соларды сол ағылшын тілін үйретіп жатыр. Ұлттық салт дәстүр, тіл, музыка, әдеби жоралғыларымыз, жалпы барлық рухани байлықтарымыз қазақ баласының бойында мәңгі сақталуы тиіс. Осы тұрғыда мәдени шаралар, ұлттық ойындар Біржан Сал ауданында мақала аясында жастар арасында кеңінен насихатталуда. Мәселен, тоғыз құмалақ, алтын сақа, қасиетті домбыра, халық мұрасы, халық қазынасы атты шығармашылық және тағы да басқа көптеген байқаулар өткізілген. Ермек Нұғыманов өз сөзінде алдағы уақытта тарихи өлкеде Біржан Сал қорамсалы атындағы Кетану мұражайын ашу жоспарда бар екенін жеткізді. Бұл да кезекті рухани кемелденудің белгісі. Болса Жақсыбай, Бауыржан Смағұлов, Шоқан Таукеев, Көкше ақпарат. Республика аумағында ресми тіркелген ЕГВА куәгерлері атты діни бірлестік бар. Ақмола облыстық сотына аталмыш ұйымның атына ұжымдық талап арыз келіп түсті. Талап берушілер бірлестік өкілдерін ар намыстары мен қадір қасиетін қорлаған үшін айыптайды. Бірінші соты Бурабай аудандық сотында өтті. Тоғыз талапкердің әрқайсысы ЕГВА куәгерлерінің ар намыстары мен қадір қасиетін қорлаған үшін айыптайды. Талапкерлер өкілінің айтуы бойынша діни бірлестік құрамынан шыққаннан кейін оларды қудалау басталған. 2000 жылдан бастап Староживая башня журналында әр кез діни бірлестіктен шығып кеткен. Соның ішінде талапкерлерді ұрылармен, адам өлтірушілермен, тіпті жануарлармен салыстырусында түрлі қорлау пайда болды. Бұл фактілерді растайтын барлық дәлелдеу жиынтығы іс материалдарында бар. Ақмол облыстық соты екінші саты болып отыр. Судебная коллегия определение Бурабайского районного суда ответили. Сот алқасы Бурабай сотының ұйғарымын өзгеріссіз қалдырды. Тараптар шешімге шағымдануға құқылы. Талап берушілер өкілінің айтуынша посткенестік кеңістік аумағында ЕГВА куәгерлері діни бірлестігі ретінде тіркелген. Тек Қазақстанда осы ағымның 18 мыңға жуық өкілі бар. ЕГВА куәгерлері корпорациясының бас кеңсесі коммерциялық емес ұйым ретінде тіркеліп, Америка Құрама Штаттарында орналасқан. Дмитрий Юрьевмен бұл діни бірлестіктің өкілдері нейролингвистикалық әсер ету әдісін жетік меңгерген дейді. Бірлестік құрамындағы азаматтар білім алудан, жайлы өмір сүруден. Тіпті егер туыстары мен достары ЕГВА куәгерлерінің құрамында болмай, немесе бірлестік құрамынан шыққан болса, олардан бас тартулар дейіз. Бұл ағымға сенушілер ең жақсысын беру керек дейді. Бірлестік ішінде тұрақты ерікті деп аталатын жарналар бар. Осылайша наным сенім арқылы отбасы бұзылып, аналар өз балаларынан бас тартып, жұмысы өз кәсібі болған адамдар барынан айырылады. 2016 жылы көршілес Ресейде ел билігі ЕГВА куәгерлерінің сенімін экстремистік деп мойындап, жоғарғы сот федерация аумағында олардың қызметіне тыйым салды. Изначально мы подали Бастапқыда біз Бурабай аудандық сотына талап арыз бердік. Сот егер бұл бірлестіктің қызметі Қазақстан Республикасының заңына қайшы келмесе, мемлекет діни бірлестіктің қызметіне араласпайды деген заңға сілтеме жасай отырып, процесті тоқтатып, діни бірлестіктің қызметіне араласпау туралы шешім қабылдады. Алайда сот қорлау фактісі анықталған жоқ. Сондықтан біз бұл ұйғарымға облыстық сотқа шағымдандық. Бүгінде облыстық сот шешімді күшінде қалдырды. Менің ойымша, бұл мәселеде жоғары сот соңғы шешімді шығарады. Себебі тек діни бірлестіктер ғана емес, сондай-ақ діни бірлестіктерден шығып кеткен азаматтарда қорғауды қажет етеді. ЕГВА куәгерлерін қорғауға Қазақстан мен Америка корпорациясының адвокаттары ұсынылған. Жауапкерлер процесс туралы хабардар болғанымен отырыс залына келген жоқ. Талап берушілер кездесу жоғарғы сотта өтеді деп үміттенуде. Айжан Ақтаева, Сәния Көпжасарова, Ермек Махметов, Абай Төлеген, Көкше ақпарат.
Ақмола облысы кәсіпкерлер палатасының іскер әйелдер кеңесі кезекті ашық жүрек қайырымдылық аукционын өткізді. Қолдан жасалған 13 бұйым сатуға қойылды, 2 миллионнан астам қаражат жиналған. Іс-шарадан түскен барлық қаржы жедел медициналық көмекке мұқтаж үш бүлдіршінге берілмек. Қайырымдылық аукционның қонақтарына залдағы жылы атмосфера, оркестрдің сүйемелдеуімен орындалған әуендер, қолөнер бұйымдарының көрмесі, дәмді тағамдар ұсынылды. Шараның негізгі көздегені көңіл көтеру емес, мұқтаж жандарға көмек қолын созу. Аукцион ұйымдастырушылары өңірдің танымал қолөнершілерімен бірлесіп, шеберлік сыныптарын қолға алып, суреттер, зергерлік бұйымдар, астау, былғарыдан жасалған туындыларды қайырымдылық аукционына келген. Шараның ең басты мақсаты бұл ауыр науқас балаларға арнап, осындай мінеке ақшалай көмек жинау және де көмектесу. Балаларды таңдаған кезде біз олардың қазіргі таңдағы емделуге керек қаражатты талап еткен балаларды таңдадық. Аукционның діттеген мақсаты орындалды. Қонақтар әр өнімді бағалап, бұйымдарды 30 мыңнан 140 мың теңгеге дейін сатып алды. Іс-шараға қатысқандардың белсенділігінің нәтижесінде 2 миллионнан астам теңге жиналып, үш баланың әрқайсына 685 мың теңгеден бөлініп берілді. Көмек қолын созып жатқан жандарға рахмет. Шынымды айтсам, біз күткен жоқпыз. Баламыз сауығып кетеді деп сенеміз. Алла барша балаларға мықты денсаулық берсін. Және әлемде жақсы жандар көп болсын. Іскер әйелдер кеңесі қайырымдылық аукционының қорытындысы бойынша үш отбасына ақшалай және балалардың мектеп дайындығына керекті заттарды сыйға тартты. Байболат Ерханат, Роза Мантаева, Ермек Махметов, Көкші ақпарат. Рухани жаңғыру, ұлы даланың жеті қыры бағдарламалары аясындағы жобалар, мөлдір көлдері, әлем жұртшылығын тамсандырған қоқиғаздары қасиетті қорғалжын жеріне туристерді көптеп тартуға жол ашып отыр. Нұра өзенінің жағасындағы мына аңшылар үйі алыс шетелдердің туристеріне әлі таныла қойған жоқ. Бүгіндері іргедегі Нұрсұлтан мен Көкшетау атбасар қалаларынан атаралтық беретін аңшылардың қарасы көбейе түскен. Жергілікті агрофирма 888 серіктестігі өз-үстін өз төңіректе дөңгелетіп жатыр. Оның жетекшісі болашақта туристер мен аңшыларға арналған үлкен кешен салуды ойластырып жүр. 8 жылдай болды осы үй салғаны. Бірінші кішкентай үй болды, содан екінші үй болды. Сосын үшінші үй салынды. Жолдастарым келеді, туыстарым келеді. Мойша салдық. Үлкен көліміз бар, балық бар онда. Демалатын жеріміз енді. Тағы үй саламыз, алла жазса. Қостықтік қазақтың дәстүрі, кісілерді күту, қарсы алу. Сол жағынан енді өзіміз балалар болашаққа тәрбие көрсету, осы жерде демалатын жер деп етеміз, сонда ойымыз бар енді. Біз болған күні шағын демалыс орнына Нұрсұлтан қаласынан ондаған жастар келіп, балық аулап серуендеді. Олар қорғалжын табиғатының әсемдігін көзбен көріп, қуанышқа кенелді. Сауықтыру орны бұл жерде балық аулау, баня, жергілікті баня өзіміздің түсетін, достарыммен жыл сайын кеп демаламыз осы жерде. Қорғалжын өңірінің туристік әлеуетіне аз да болса үлесін қосып жатқан кәсіпкерге жерлестері дән риза. Қалымбек Мұхамедшанов, Сәуірбек Құлатай, Шоқан Таукеев, арнайы Көкше ақпарат үшін Қорғалжын ауданынан. Қазақстан Республикасы үкімет мүшелері мен азаматтық қоғамның мұрындық болуымен бастау алған Эко-челлендж Ақмола аймағында да лайықты жалғасу үстінде. Бірге таза Қазақстан атты экологиялық айлық аясындағы ауқымды шараның бірі Зеренді ауданы Сарыөзек ауылдық округіне қарасты Ақан ауылында өтті. Туған жердің тұмса табиғатын көзін қарашығындай сақтап, өлкенің экологиялық тазалығына атсалысу әр азаматтың қасиетті борышы. Сондықтан өңір әкімдерінен бастап экологиялық белсенділер, жастар ұйымдары мен еріктілер игі бастамаға бірауыздан қолдау танытуда. Сарыөзек ауылдық округіне қарасты Ақан ауылында өткен экологиялық айлыққа аудан әкімі арнайы келіп, Айдын көлдің жағалауын күл қоқыстан тазарту жұмыстарына жұртпен бірге атсалысты. Қазақ елі, қазақ жері. Міне бүгін сенбілік күн, тазалық күн деп жатырмыз. Соған ел болып, жер болып, Ақан ауыл болып қатысып жатырмыз. Әр қашанда осылай жеріміз, төңірегіміз таза болсын деп үлесімізді қосамыз әр сенбіде. Аудан әкімі Бергжан Әбутәліптің айтуынша, жоғарыда Зерен көлінің жағалауында жол және коммуналдық инфрақұрылым жүйелерін тарту жұмыстары қолға алынбақша. Тұтас алғанда аймақтағы туризмді түлету бағытында кешенді іс-шаралар жүргізілетін болады. Зеренді ауданында экоакция «Бірге таза Қазақстан» деген өтіп жатыр. Бүкіл түкпір-түкпір ауылдарда бүгін бүкіл біздің ауыл Зеренді ауданының тұрғындары бәрі
үйлердің маңайын, көлдің маңайын, ағаштың бауырларын бәрін тазылауға шыққан жұмыстармен жасалып атыр. Ал мен бүгін әделеп осы Ақауын ауылына келіп атырым. Ауылдың үшін өздеріңіз көрдіңіздер, ауылдың үшін алдында келгенде бүгінгі қарағанда тап-таза болып атыр. Ақмола облысының әкімі Ермек Боранбайч Маржықбаев біраз көз қарасын бөліп атыр. Өйткені Зеренде ешқандай бағдарламаға кірмеген туризмге. Бірге таза Қазақстан атты экологиялық акция кеңінен таралып, жалпы республикалық ауқымды шараға айналды. Оған аймақтағы барлық еңбек ұжымдары, үкіметтік емес ұйымдар мен қоғам белсенділері, сондай-ақ студенттер мен оқушылар түгел тартылуда. Мұндағы мақсат көрнекті орындар мен табиғи аумақтарды қоқыстан тазартып, қазақстандық қоғамда экологиялық мәдениетті арттыру. Ерболат Серікбай, Ермек Махметов, Жамбыл Балтаев, Көкшақ Парат. Бірнеше күннен бері Көкшетау қаласындағы Көктем шағын ауданында жаңадан ашылған Оқжетпес балалар футбол мектебінің жасыл жамылғылы алаңында 17 жасқа дейінгі қыздар арасында Қазақстан Республикасының чемпионаты өтуде. Көкшетау қаласында Оқжетпес балалар футбол мектебі ашылғаннан бері талай ару қыздарымыз футбол өнерінің қырымен сырына қанықты. Осы жылғы Қазақстан чемпионатына қатысу үшін Көкшетауға әр аймақтардан 6 команда келді. Олар 3-ші турдың ойындарын өткізуде. Оқжетпес футбол командасының қыздары осынау байрақты бәсекеде өздерінің жылдамдығымен, шапшаңдығымен, допты тебу шеберлігімен дараланып көзге түсуде. Бүгінгі қарсыластары Нұрсұлтан қаласынан келген қыздармен де олар талай рет осының алдында қарымта кездесулер өткізген болатын. Бүгінгі ойында жеңіске жетуден үмітті. Мен осы футболға келіп, Көкшетау қаласының футболмен айналысу үшін келіп жүремін. Және де бізде ойындар өте жақсы қызылда, және де өте қиын, бірақ біз тырысып жатырмыз. Мен Оқжетпес футбол мектебінде бірнеше жыл жаттығып жүрмін. Жыл озған сайын командамыз ел чемпионаттарында жүлделі орындардан көрінуде. Жаңадан салынған футбол алаңында Қазақстан чемпионаты өтуде. Бүгін біз негізгі қарсыластарымыздың бірі Нұрсұлтан қаласынан келген қыздармен ойнап жатырмыз. Олар өте мықты команда, бірақ бізде жеңістен үміттіміз. Көкшетаудың Оқжетпес балалар футбол мектебі қыздар командасының бапкері Наталья Терекова шәкірттерінің жеңісіне сенімді. Чемпионаттың алғашқы күнінен бастап жерлестеріміз Валерия Зингерова мен Валерия Прохорова қарсыластар қақпасына бірнеше доп соқты дейді ол. Қыздар арасындағы ел чемпионаты Көктем мөлтек ауданында жаңадан ашылған футбол алаңында одан әрі жалғасуда. Қалымбек Мұхамеджанов, Сабырбек Құлатайұлы, Шоқан Таукеев, Көкше Ақпарат, спорт. Арнаға келіп түскен ақпараттар легі осындай. Эфир тізгінінде болған мен болса Жақсыбай. Сурдодырмада Любовь Сенченко. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше.